әр жылда дейді қыркүйектің 2-ші жексенбі күні отбасы күні болып тойланады екен. Құтты болсын дегім келеді. Енді мына концерттің алдында бір кішкене ескерту істеп қояйын. Енді түсінем, телефонмен түсіріп отырғандар, анау бір жерде жаңағы телефонмен түсіріп отырғандар, айпадпен түсіріп отырғандар, бүгін тек көзбен түсіріп отырайық болды. Көзбен, құлақпен, сосын жаңағы кішкене бір киініп бас киім киіп алғандар, ертең экраннан қарағанда Қазақстанның басқа өңірлерінде көріп отырған кезде Астана суық екен ғой деп айтпасын да, керісінше терлеп отырайық, кәдімгі бір шешін ұстап отырайық, бір көңілді отырайық. Өйткені біз отбасы десек, мына отырған барлығымыз бүгін бір отбасыдай болып отырайық. Бір отбасы, бір үйдің балдарындай отырайық. Мысалы, міне бірінші қатарда отырған, былай мына ортасындағы отырғандар, мына кішкене мына қымбаттау билеттер. Сіздер осы отбасының бір үлкендері болып отырыңыздар. Әулеттің үлкендері секілді. Мына жақта отырғанда бір нағашылар секілді отырдар, нағашылар. Мына жақтағылар бір әулеттің құдалар секілді. Балкондағылар бөлелер, жиендер, құдабала, құдашалар секілді жаңа. Балкон қалайсыздар? Ана амфитеатрда отырғандар бар, екі жақта амфитеатрда отырғандар, көрші үйдің балдар сияқты олар. Есік жақын кіріп шығып жүре береді өздері жаңа. Бірақ сол үйден шықпайды да, сондай. Мына мысалы біз енді қазақтар осындай жиынға, отырысқа, концертке отбасымыздан әртүрлі жағдаймен шығамыз. Әртүрлі жағдай. Мен өзім ойлаймын да, осындай жанұялар бар ма екен деймін да, концертке кетіп бара жатқан кезде уақыт болыпты. Шығамыз ба? Шығайық. Екеуі машинаға отырып, келіп, билетін беріп, алып, орындарына келіп, отырып, бәлкім бар шығар деп ойлаймын. Бірақ көбіне біздер әртүрлі жанрмен келеміз де осы концертке. Әр үйде әртүрлі жанр. Бір үйде мелодрамамен шығады үйден. Біреулер мысалы драмамен шығады. Біреулер боевикпен шығады үйден деген. Қырылсып, шу болып кәдімгі. Біреу жұмыста, біреу үйде. Не болды, баратын болды, бармайтын болды. Айтшы, бармайын десем, бармаймыз мейлі. Біреуді алып кетейін болды орныңа деп жаңа. Анау барам деп, пробкада тұрмын, анда тұрмын, мында тұрмын деп. Біреулер психологический триллермен шығатындар бар үйден. Ол өткен жалғыз өзі жүреді бар ғой. Психологический триллер жалғыз жүреді. Өзі келеді, билет алады өзі келіп. Кассадағы адамда қорқады одан бар ғой жаңа. Сосын залға келеді де жаңа билет жыртатын адамға билетін бергенде, билет жыртатын адамдардың өздері қолдары дір-дір етіп әзер береді. Өзі залға келіп отырады, күлмейді. Әйтеуір концерттің соңында психологиясын алып тастайды, триллермен әйтеуір шығып кетеді да, кішкене болса да бір түзеліп жатады да, концертке көріп күлмесе де. Кейбір жанұялар операмен шығатындар бар. Үйдің ішінде опера ғой кәдімгі. Барам, бармайсың, барасың да бармайсың. Алдында сен бардың да мен бардым. Мен барған жоқпын, сен бардың. Соның өзі әнмен кетеді ғой. Неге мен сен бармайсың? Неге пол анан алып барам? Неге мен бармайын деп жатыр. Әйелдердің көбіне осы айтатындары күйеулерді айтады. Осы сен бір жаққа алып шықсаң болды, вечно ұрысып шығамыз осы бар ғой. Сен осы бір жаққа апарсаң болды, мен надоел болып бастайын, ұрысып шығамыз осы бір настроениемен ешқайда апармайсың дейді да. Біз еркектер өзі сондай екенбіз, әр жанрмен шығамыз. Сондықтан да бүгін мына концертке келіп отыр екенбіз, әрқайсымыз әртүрлі жанрмен шықсақ, осы залға келдік. Бір үйдің отбасындай болып, әзіл әлемі сіздер үшін ағайындар. Әзіл әлемі! Рахмет. Мына жаңада енді көрсіп жатыр, 30 жасымда алғаш концерт берген, 35 жасымда мына қазір 35-ке де баяғыдан 30 жасқа келгенде жаңағыдай бишілермен шыққан кезде «Чану» деп қазір 35-ке келгенде аяқ қолың жүрмейді екен, жоқ бүйтіп жаңағы или қысылып тұрасың ба, кішкене біртүрлі болып бүйтіп қойып бірдеңе істегің келеді, бірақ ішің істеп жатыр да, бірақ қол аяқ жүрмейді, бірақ сондай болып келеді екен. Қазақтың әр отбасы бүгін осы залда отырған әйелдерін алып келіп отыр, ағаларымыз, жеңгелерімізбен, ата-анасын алып келіп отыр. Ата-анасымен, ұл-қыздармен концертті біз қазір әр қазақтың шаңырағында қанша ғимарат бар, Астана болсын, Қазақстан түкпір-түкпір концертті осы жерден келіп көретін болдық. Қуанам да соған. Бұрын біз концертті қайда көретін едік? Концертті бұрын біз үйде көретін едік. Папаларымыз қоятын концертті кезінде. Бұрын бұл уақытта ол мықты болатын олар бар ғой. Біз 2 сағат концерт қоямыз, олар 3-4 сағаттан қоятын концертті. Новый программамен как положено. Сосын жаңа ауылдың бәрі біліп жүретінді. Ауылдың бәрі айтып жүреді. Афиша, реклама бүкіл жерде жүріп жатады. Радио, телевидениедан. Жаңағы үйдегі мамаларымызға келіп жататын. Ана жерде осылай сен Мұрат деген жаңаған жерде серік бар, қанат бар, репетиция істеп жатыр деп жаңағы. Олар өздері репетиция істеп алады бір жерге барып, сосын үйлеріне барып концерт қоятын. Мамаларымыз дайындалып жүретін, ана қолға түспейтін заттардың бәрін тығып, кәдімгі әртіс келе жатыр ғой үйге деп жаңа. Бізге дайындалыңдар деп.
біз әртісті қарап жүреміз, келе жатырған жоқ па екен деп жаңағы оны құрметпен қарсылап алмастан концерт бітпей қояды ол уақытта деген жаңағы кәдімгі шауып жүретінбіз, келе жатыр дегенде кәдімгі ол мықты дайындалып жатса мамасын ана ағасын бәрін үйге әкелгізіп қойған, үйтпесе концерт бітпей қалады да жаңағы. Сөйтіп жаңағы сол кезде бүкіл үйде болған жоқ енді ол концерт, бүкіл үйде болған жоқ, кейбіреулер көрші үйдің концертін көреді, көрші үйдің концертін көріп аяйсын да соларды бар ғой, сығалап бүйтіп жүретін жаңағы, сығалап қашып тығылып концерт көре алмайды ғой, билет жоқ өйткені қолдарында. Ой, әртіс келеді, жаңағы үйдің үлкен балдар бірінші қатарға отырғызып қояды, олар жаңағы бірінші қатарға шақырумен қайда анау деп жаңағы бірінші қатарға келіп отырып аласың, көзің бақырайып отырасың жаңағы концерт біздің әртіс қашан кетеді екен деп жаңағы. Ол уақыттың көрермендері күшті болатын ғой, қашпайтын ғой ол уақыттың көрермендері деген. Көрермендер мықты до конца шыдайтын ғой, 4 сағат болса 4 сағат, 5 сағат болса 5 сағат көз алдында отыра беретін бет жаңағы. Расымен ғой. Мамалы папаларымызбен 3 сағат концерт қояды, екінші күні таңертең мамамыз бітті. Сол концерт 3 күн қояды сосын мамамыз. 3 күн концерт қояды мамамыз. Сосын әйтеуір бәрі нормальный болып, жанұялық, отбасылық ансамбль болып жүресің. Сосын қайтадан папаңның сценарийі жиналады ау деймін. Сосын қайтадан өзінің сценарийімен қайтадан келіп тұрады. Расымен сондай, сондай замандар өздері болды. Өзі кәдімгі ол уақытта концерт регулярный уақытымен болып тұратын еще кәдімгі. Ана каждый аптаның соңында бір концерт болады, сосын ай біткеннен кейін зарплата алғанда праздничный концерттер болып тұрады кәдімгі. Қазір концерт қойып отырған жанұяларды көрмейсің, көп көрмейсің. Бар ғой енді, жоқ емес, оны мойындау керек. Бар. Бұрынғыдай қоймайды қазір. Жылына бір концерт қояды, бітті, көрерменнен айырылып қалады қазір. Сосын ана әртіс көрермендерін жинап жүреді. Көрермендерінен кешірім сұрап, ол көрермендер келмейді қазір. Продюсермен барады кәдімгі. Бүкіл администрациясымен барып, әзер алып келеді, содан кейін вообще концерт қоймайтын деп кетеді бар ғой. Қазір сондай енді. Сондан да мен ойлаймын, отбасымызбен концерт осындай жерге келіп көргенге не жетсін деймін ғой. Мереке құтты болсын ардақты ағайындар. Концертті осы жерден көрейік. Рахмет. Арман Жаналиев біздің театрымыздың тамаша актері. Рахмет Арман. Бұл енді гүл беріп дайындап қойған ғой өздері. Бірдеңе істеп жүр енді, көрейік соңына дейін не болатын. Бұрын бір есімде отбасымызда той, қуаныш болады. Қызды ұзатқан кезде кәдімгі бүкіл ауыл жылайтын. Жылап, шығарып салатынбыз. Өйткені біліп тұрамыз да, ол сол кеткеннен 4-5 жылда бар бір келетін үйіне. Сол кезде мен білем, жеңгелеріміз үйде жылап отыратын, солдаттың да келетін уақыты болды ғой деп жаңағы. 3 жылға кетсе, моряк барып келетін уақыт болды әскерге. 4-5 жыл дегенде ағамыз әйтеуір төркіне апарып келетін. Қазір бәріміз енді біріміз Алматыға, Қазақстанның түкпір-түкпірінен біріміз Астанаға келдік. Осы жақтың қыздарын алдық. Қайын жұртпен бірге тұрып жатырмыз. Біз айтамыз уже, ауылға барып қайту керек еді деп жаңағы. Барып, ата-әжесіне көрсетіп қайтайық та балдар деп, баяғы келіннің күнін кешіп жатырмыз да жаңағы. Расымен сондай жаңағы, сондай уақытқа жетіп қалдық та. Біз еркектер өзіміздің осы еркек екенімізді қазіргі уақытта осы машинаға отырған кезде сезінеміз да. Рөлге отырған кезде еркек екенің есіңе түсіп кетеді. Өйткені мен бір таңғалатым, осы машинаға мінгенде осы әйел бала шағаның ештеңе айтпай қалады ғой. Тып-тыныш болып қалады. Ой, рөлде отырасың, әйелің жаныңа отырады, деп есік жапса, жайлап жапшайшы деп. Басқа уақытта айта алмайсың ғой. Осы именно машина ішінде айтасың да. Балдарың айқайлап қалса, ей, аяқтарыңды тартай, тигізбей стендинаға. Жеме, шашпа. Бар артқа өтші дейсің. Өмір айтпаған сөзін айтасың ғой машина ішінде бар ғой. Артқа өтші дейді. Анау да сыртсайды деп ойлаймын екен, жүгіріп шығып, артына келіп, машинаның артына келіп, деп, ана баланы алдын алып бүйтіп отырады. Айнаны бүйтіп артқа қарай направить етіп қоясын. Аналар бүйтіп айнадан тығылып отырады бүйтіп. Машинаның ішіне мінсең, отбасыңа емес тіпті, бүкіл осы елге бастық болып отырасың ғой. Жолда кетіп батырған машинаға да айғайлайсың. Қайдасып батыр ей? Қайдетпес ей? Светофор істемей тұрса, қайда қарап тұр деп, бүкіл бәрін айтыр, бастық қоқаласына. Машинадан түскін келмейді бар ғой кәдімгі. Еркектер солай ғой, машинадан түскісі келмейді ғой, үйіне келеді де жағасын. Әйеліне айтады, бала шағасы, кіре беріңдер дейді. Машинадан түскісі келмейді рахаттан. Аналар үндемейді, кіріп кетеді.
Машинада отырасың енді үйге кіру керек қой енді. Кіресің, есік жабасың, машинаға қарап тұрасың, машинаң саған қарап тұрады екеуі. Үйге тек кіресің, есікті ашып келсең, әйелің бастайды. Жуып қойдым ғой аяғың, шеш. Андал үйдің рөлі әйелді екен да, қазір бар ғой. Біз байқамайды екенбіз солардың рөлі несі қай жаққа барады, сол жаққа барып жүре береміз да. А кейбір әйелдер бар қазір рөлге де отырып алған да. Үйде де рөл ұстап алған, машинада да рөл ұстап алған. Сол күйеулерді вообще таңғаламын да. Үйдің ішінде де демейді, машинаға отырса да алдында отыратын демейді. Не істейді енді, қайтсын енді машина айдай алмайды емес, айдайды да просто әйелінің зарплатасын алған да жаңа машинаны. Арасында сұрақ сұрап отырады, бір айналып келейінші машинаңды берші деп жаңа. Алдында отырады. Светофорға келіп тоқтаған кезде жаңа қасына бір машиналар тоқтап, басқана шофердің ішінде ана машинадағылар бүйтіп қарап қалса, сотовыйын алып кіріп кететін жер таба алмай жаңағы бүйтіп ұялып атады да, не істейсің? А кейбір ағаларымыз бар, риза боламын. Үйдің де рөлі, машинаның да рөлі, жұмыста да рөл, қоғамда да өзінің қолында әрқашан рөлі. Қазақта тізгін дейді, тізгінін өзі ұстап жүреді. Мен өз басым, мысалы үшін, үйде де, машинада да, жұмыста да рөл өз қолымда. Бірақ енді арасында үйде болады, енді әйелім сұрап алады, бір-екі айналып келейінші деп жаңағы. Бір-екі айналып келге бересің, бензин біткенде өзі қайтып келеді бірақ жаңағы. Сондықтан да мен айтайын дегенім, осы залда отырған азаматтар тізгін әрқашан ер азаматтың қолында болған дұрыс деп ойлаймын. Қандай уақытта болса да, үйде болайық, жұмыста болайық. Рахмет. Негізі бүгін отбасы күні деп айтып жатырмыз, мерекелік концертіміз отбасылық эстрада жұлдыздарының қатысуымен деп. Мен қазір алдарыңызға Жақсы достар, ортаға келесі өнер көрсететін Оспанов Дархан, Семей қаласы. Дархан, біз сені жақсы білеміз, бірден әзіліңді бастай берсең болады. Жалпы достар, қазақта не көп? Той, әрине. Ал егер де сол қазақтың тойында футболдағыдай комментатор болса, қалай болар еді? Қайырлы кеш, құрметті той сүйер қауым. Бүгін Астана қаласының орталық мейрамханасы Дәстүр аренада көптен күткен той классико тікелей эфирде Айбековтер мен Жүнісовтер әулетінің арасында қарымта кездесу. Алғашқы кездесу осыдан бір күн бұрын қыз ұзатуда өткен болатын. Олай болса, команда құрамдарымен таныс болайық. Құдалар бірінші номерде Марат аға, екінші номерде Марат ағаның әйелі Гүлсара Шапай, үшінші, төртінші және де бесінші номерде шабуылшылар Олег, Леха, Вася. Не деген көп легионерлер деген сұрақ туса, естеріңізге сала кетейін. Басқұда Марат ағаның үлкен қызы орысқа күйеуге тиген болатын. Сонымен қос команданың капитандары жар-жар өлегімен ортаға шықты. Беташар, той басталды. Дуғыл шапалақ. Беташар аяқтала сала. Әжелеріміз келініміздің бетіне бірден жойқын шабуылға шықты. Бірақ та төреші Асаба мырза бірден әжелерімізге ескерту жасады. Той жалғасуда. Сонымен микрофон алаң иелерінде. Марат аға микрофонды Сәуле апайға берді. Сәуле апай Назира апайға берді. Назира апай микрофонды ұзақ ұстап тұр. Яғни Назира апай біраз дайындалмаған сияқты. Назира апай не істерін білмейді, ол жылай салды. Құдайыма, бұл симуляция сияқты, құрметті көрермендер. Оны сосын көре жатарымыз, яғни симуляция болған-болмағанын біз қайталауда, яғни тойдың дискісі шыққанда көретіміз. Сонымен келген құдалар қалай жауап береді екен? Микрофон бас құдада. Біздің қызымыз текті жерден деген сөзбен шабуыл жасалды. Қонақтар дуғол шабалақпен шабуылды баса салды, ойын бір қалыпты өтуде. Сонымен оң жақ қапталда қарбаласқан сәт, біразы қызып алған Төлеш ағамыз арақ тұрған складқа бет бұрды. Және де офсайд, Динаш жеңгеміз байқап қойды Төлеш ағаны. Бірақ Төлеш аға наразылық көрсетіп тұр. Төлеш аға 11 литрлік сұрап тұр. 11 литрлік болмайды, себебі Динаш апайымыз бізде қызыл шарап көрсетті. Сонымен бірінші стол аяғына жақындап қалды. Статистикаға көз салайық.
Микрофонға иелік ету 58-де 42% алаң иелерінің пайдасында. Бұл бірінші стол болатын, қызыл өр қосылды, біразы үзіліс. Үзілісті пайдалана отырып, мейрамхананың сыртына назар аударайық. Бұл жерде үйленіп жатқан жігіттің достары қыздырынып жатыр. Яғни бұлар қазір би алаңына шығып қалуы мүмкін. Сонымен екінші тайм, яғни екінші стол басталды. Қонақтардың орындары алмасқан сияқты. Үшінші столда өнер көрсетіп жүрген Айбек ағамыз қызыбап, жетінші столға көшіпті. Және де мұнда қарап тұрсақ, өткен қыз ұзатуда басы қатты ауырған Нұрбек ағамыз бүгін қатыспайтын сияқты, яғни өз командасына көмек көрсете алмайды. Бұл болған керемет кездесу, уақыт аяғына келді. Администратор берілген уақытқа уақыт қоспайын деп шешті. Осымен екінші стол аяқталды. Сіздермен болған Оспанов Дархан, керемет тойларда кездескенше. Дархан, мен саған бір нәрсе айтқым келіп тұр. Осы идея менде жүретін көкейімде. Қазақтың тойын осы футболмен салыстырсақ қой, қазір футбол дамып жатыр деп. Мен өзім осы қазақ футболын дамығанын күтіп жүредім, тоймен салыстыруға. Бірақ шынымды айтайын, жаңа ғана микрофонды берді, бір-біріне Марат ағай Сәуле апайға берді, Сәуле апай Марат ағайға берді. От сол жаңа ғана офсайд байқап қойды. Қандай керемет тапқырлық бұл деген. Менде жай идея ретінде жүретін. Ал сен жаңа тапқаны бірінші тайм бітіп, ортасындағы үзілісі, екінші тайм басталғаны, және ең соңында администратор уақыт қосқан жоқ, осымен аяқталды деген футбол терминімен қазақтың тойын әдемі келдірдің. Мен саған айтар едім, 5. Рахмет. Түсінбектің сөзіне толықтай қосыламын да, өзіңіздікі ғой идеяңыз. Иә, өзімдікі. Өзіңіз жазып, нетіп, керемет. Дархан, монолог керемет идеяға құрылған, тамаша, тіпті мына жерде оң жағымдағы отырған мастердің өз орнынан тұрып кете жаздап жатыр. Рахмет саған. Рахмет.